Шымкент қаласының полиция қызметкерлері рейдке шықты. Тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеп, басты саналатын қала көшелерінде кезекшілікте болды. Инспекторлар көзге күдіктелінген көліктерді тоқтатып, жүргізушілердің құжаттарын тексеруде. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, әсіресе түн ішінде жол жүру тәртібін бұзатындар көбейіп кетеді. Олардың арасында қауіпсіздік белбеуін тағынбайтындар, рөлді басқарып келе жатып ұял телефонмен сөйлесетіндер немесе мас болып көлік жүргізетіндер көп. Бұл рейдте осындай келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Әзірге рейдтің бірінші сағатында ешқандай өрескел заң бұзушылық фактісі тіркеле қойған жоқ. Тәртіп сақшылары мұндай рейдтер алдағы уақытта да жалғасады деп отыр. Шымкенттің тәртіп сақшылары үш келі есірткі алып жүрген қала тұрғынын ұстады. Күдіктіні есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы мен қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шаралары барысында Ынтымақ ауылында ұстаған. Тексеру кезінде полицейлер 38 жастағы азаматтан бір қап өсімдік тектес есірткі затын тәркіледі. Шымкент қаласының 1978 жылғы З есімді азаматы есірткі затын аса ірі көлемде сақтайды деген күдікпен тоқтатылып, жеке тінту барысында қолында қаптың ішінде көк түсті шөп тәріздес есірткі затына ұқсас заттар тәркіленді. Не зат топталған бұл? Анаша. Бұл осы қаптың ішінде басқа анашадан басқа не заттар бар ішінде? Үш теңге бәрі осы. Осы не жатып отырған, марихуана отырған, анаша отырған бұл ұсылат? Иә. Сот сараптамалық экспертизасының нәтижесінде тәркіленген зат 3 килограмнан астам есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазір осы факті бойынша қылмыссыз қозғалып, күдікті ешқайда кетпеу туралы қолхатпен үйіне жіберілген. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оңтүстікте су жағасында демалушылардың саны артуда. Сондықтан Шардара ауданының төтенше жағдай бөлімі жедел құтқару жасағының мамандары өрт сөндіру бөлімі мен жергілікті әкімшіліктің қызметкерлері және полиция қызметімен бірлесіп Шардара су қоймасындағы адамдардың жаппай демалатын орындарында рейд өткізді. Оған қатысушылар демалушыларға судағы қауіпсіздік қағидалары туралы нұсқаулық өткізіп, әсіресе балаларға ерекше назар аударды. Шомылушыларға құтқарушылар резина баллондарды пайдалануға, Қытай өндірушілерінің үрмелі доңғалақтарында ұзап кетуге болмайтыны туралы жан-жақты түсіндірді. Сонымен бірге полиция қызметкерлері қоғамдық тәртіпті сақтау, спиртті ішімдік ішпеу туралы айтып өтті.